Жыл жаңарса да мәселе бұрынғы. Мұнайлы ауданының тұрғындары ауылішілік жолдардың жоқтығына наразы. Мәселен, Маңғыстау 1-2-3 ауылдары бой көтергелі мұнда тас жол салынбаған. Соның себебінен көлік жүрісі қиындайды. Ал толаусыз жауған жаңбыр жағдайды тіпті күрделендіріп жіберді. Батпаққа батқан тұрғындар аудан басшылығынан көмек сұрайды. Ал олар болса қаражаттың жоқтығын алға тартады. Скорый шақырса келмейді. Қайдан неше шығасыз да бір өмір сүріп жатырмын. Мұнайлы ауданындағы көрініс осы. Көше жолдары суға толған. Адам түгіл көлікте жүре алмайды. Себебі батпаққа батып тұрып қалады. Ауыл тұрғындары бұл жылдағы проблема екенін айтып налайды. Мысалы, біздің балдарымыз міне, мына анадырдың мектеп бар жолдың ар жағында. Ал енді мынадан шыға алмайды. Мынау қазір мынау жаңбырдың сәл аз кезі мынау. Ертең жазғытұры болады бұл қызығы. Ауылға да кіре алмаймыз. Ол машинді қойшы, мына балдарды. Әнекелер, енді бізге сол сендердің жәрдеміңіз, міне біз мына халықтың осы айқайы, сол әнекелерді бізге айтады, жылда болады, жылда болады, жылда алдайды, міне пәлен жылдан бері алдап келеді біз. Ауданның бой көтергеніне 10 жыл болса да, кейбір ауылдарда әлі күнге дейін тас жол жоқ. Кейде тұрғындар ақша жинап, арнайы техниканың көмегімен көше жолын тегістеп алады. Қаражат жетсе, топырақ төсейді. Алайда толасы жауған жаңбыр барлық еңбекті шайып өтеді. Көше суға толып, жол батпаққа айналады. Мазастанған көпшілік аудан басшылығынан көмек сұрайды. Маңғыстау селосының ішкі кварталдары, содан кейін Маңғыстау 1, Маңғыстау 2, сосын Маңғыстау 4-ті қамтитын 15 шақырымды жобамыз бар. Соған жобаны жасақтау үшін облыстық бюджетке 17 миллион 600 теңгеге қаржысын ұсыныс беріп қойдым. Біз қазір өңірлер даму бағдарламасына бүткіл жобаларымызды беріп отырмыз. Қаражат бөлінген жағдайда барлық көшелерде ондай тротуар пайда болады. Тек қаражат қарап тұр. Соны салу керек ол дейтін. Сондықтан жаңа айтқан мына асфальт болғанша топырақ төсеп. Мына өзімізде каталогымыз бар. Техникаларымыз бар, грейдеріміз бар. Сонымен тегістеп отырып, жолда шығарып беріп отырамыз. Демек, жаңа жылда жоба қаржыландырса, мәселе шешіледі. Қазірдің өзінде Маңғыстау 4 ауылында тас жол төсеу жұмысы жүріп жатыр. Дариға Көшкінбай, Амангелді Тұрахмет, Айна Ақпарат.